Саламатсыздар ма, қазақстандықтар. Бүгін Қазақстанда жүрегіміз мынау Алматы орталығында үлкен қуанышты кеш болады. Яғни бұл кеш біздің Қазақстанның «Мен қазақпын» деген жандардың «Алтын уақыт» корпорациясының мерекесі. Мен есімім Сәулетай Мамытова Манабайқызы, Астананың тұрғынымын. Бүткіл қазақстандықтарға бір ауыз сөзбен айтқанда, айналайын қазақтар, ояныңдар дедім. «Алтын уақыт» корпорациясының өнімдерін ала отырып, халыққа насихаттай отырып, бүткіл жетістікке жетуге үлкен мүмкіндік бар. Біздің қазіргі келіп жатқан кризис қазақтардың көзіне ашып жұмғандай болмай өтіп кетеді. Өткен себебі корпорация жұмыс істеп жатқан жандарға қолынан келгенше бүткіл ақша табу мүмкіндігін беріп жатыр. Яғни әрбір қазақтың шаңырағында бір-бір миллионер болсын, ешкім ешкімге тәуелді болмасын деген мақсатта біздің президентіміз Жанат Маусейітовна қарапайым елдерге ақша табу жолын көрсетіп жатыр. Бірге істейік, бірге жүрейік, бірге осы алтын уақыт корпорациясында болайық. Мен өзімнің қысқа да нұсқа, егер жетістігімді айтатын болсам, жазылып алып 15 мың теңгеге бар болған 9 ай ұқтап, кеше ғана осы Қазақстанның оңтүстік өңірінен шығып 4 айға жетістігімді айтатын болсам, 3 рет 140-тан өзіме тиісі еңбек сыйақымды алдым, 3 алтын сағатымды алдым. Алла жазса, міне бір-екі күнде 3 миллиондық сыйақыға қол жеткіземін. Сөйтіп мен авто машинаға барамын. Ағайындар, бұл жерде өтірік жоқ. Бұл жердің барлығы шындық, әділдік. Тек жұмыс істеймін деген ниет болса, барлығымыз келіп бірге жұмыс істейік, жұмылып тұрып. Қазақстаннан шығып жатқан біздің минералымыз, біздің байлығымыз Шымкентті сіз боп, біз боп көтерейік. Бұл Шымкент қазақтардың маңдайына жазылған байлық. Осыны қадірлей білейік, ағайын. Бірге жұмыс істеуге шақырамын бар. Күшті сөйлейік. Ал кеттік. Можно, да. Сіңір Рахманова. Қайықтан келдіңіздер? Добрый день. Мы приехали с Южного Урала, из города Челябинска, на 4-летие компании G-Time. Мы от души поздравляем президента компании Джумагулову Жанат Мульсеитовну, нашу любимую и неповторимую Кулян Жумашевну. Мы приехали целой командой, нас 10 человек, мы счастливы. Всем желаем процветания, здоровья, денег. Ну, чтобы компания процветала и была самой-самой первой и лучшей в мире. Біз Челябі татарлары, Челябідан келдік. Компанияны құттықтаймыз, 4 жылдық праздникі бұл. И оңыштар тілейміз. Қандай өзіңіз, қандай жетістіктерге жеттіңіз, қандай сыйлықтар алдыңыз? Қанша ақша алдыңыз осы компанияда? Ақша? Ақшаны алғанын құл алдық бұл ақшаны. VIP-программаны ябыз. VIP-программаны қатырапыз. Соны айтыңыздар, түркша өзіңіздер. Ты что, радуешься, что за VIP-программа? Қазір VIP-программаны жауап бітірдік. Сонға біз 5 жатпыз. Сонға и зор рахмат компания. Аты жөніңіз кім? Фамилияңыз аты? Гали Ахметов. Гали Ахметов. Яқпар. Эгем бертир, эгем бертир. Ту Ажа Мусабаевна. Саламатсыздар. Мен Эгем Бердиева Бажар. Кыргызстандын Ош шаарынан келдим. Бүгүнкү казак бордоштор, биздин международный компанияда иштеп жаткан бордоштордун баардыгына мен ысык салам Кыргызстандан айтам. Мен бул корпорацияга иштегениме 1 жыл болду. Bir yıldan içinde yetişkinlik ayvayı cakşı oldu. Geçen yakında 12. İyul günü, İyun'da biz bir yıldık yübüneyimizde hoşta ötkördük. Alcır'da katıştı Cennet Mosey'in katıştı Rahmat Çoğun, biz razıvız ayvay. Kulen Cumaş'ın ayvayı razıvız. Özümüzün başımızda durgan sponsorlarımızla biz Kırgızeyn'in adından, özümüzün partnerlerinin adından özümüzün razıçılığımızı bildiririz. Urmatu şerikteşler, Урматтуу туугандар, мен силерди чакырып кетет элем. Ушул G-Time корпорациясы бул бизге чыныгы келген компания, Кыргызстанда келген. Кыргызстанда канча компания болсо, ошолордун арасынан бул биринчи болгону турат деп айтсам болот. Ошо биринчи орунга чыгарганга биз аракет кылабыз. Бул корпорацияда бизде биз каалаган нерсенин баары бар. Акча десек бар,
үй десек бар, машина десек бар, қайсыға біз мақсат қылып қойған болсақ, ошол игіліктерге жеткенге мүмкіншілік өз бар. Мен өзім бір жылдың ішінде бір жылы 1,5 миллион алдым, бір жолы 3 миллион алдым, екі жолы 800 мың алдым, Дубайға барып демалып келдім. Бұл корпорацияға ішенсек болады. Корпорацияның өзінің заводы бар, продукциясы бар, бізге бере тұрған автопрограммасы бар. Жақында мына үйді қойды, жилищный программа қойды. Ошоларға жеткенге әрекет қылсақ болады. Мен сілерді шақырып кетерілем. Ойлонбостон, бұл жерде адамдың жашына, жасына қарабайды, адамдың кім деген иліміне қарабайды. Қолдан келген бардық мүмкіншіліктерді жасасақ, біз бұл жерден чоң игіліктерге жете аламыз. Рахмат, барыңа шақырам. Жақсы өтіңіз. Шу. Көңіл күйдесіз ме? Алматының табиғатын әдемі ұнатма қаласы ме? Өте керемет. Өзім қуаныштымын. Мен Павлодарский облыс Ақсу қаласынан келіп отырым. Осы 4 жылдық үлкен мерейтойына Golden Time Corporation компаниясында мен 1 жылдан аса жұмыс істеймін. Осы уақытта жетістіктерім көп деп айтуға болады. Осы май айында осы жылы 800 мың ақшаға е болдым. Одан кейін міне қазір осы тойға келіп отқан себебіміз 3 миллионға жетістігім 3 миллионға келді. Ол енді ақырғы болмайды деп ойлаймын. Бірінші де емес, ақырғы да емес. Өзім қуаныштымын. Осы компанияда жұмыс істегеніме. Біздің отандық компания. Мында бір рахмет алғысымды айтқым келеді. Жанат Мөлсейтовнаға басымды емін. Одан кейін осындай міне компания бізге шығарғанына, өзіміздің өндірісіміз бар, компанияның өзінің заводы бар. Одан кейін автопрограммасы бар, жилищный программасы бар. Осындай компанияны біз көптен тостық. Арманда болдық. Енді осындай компания бізге Қазақстан өзімізден шыққаннан кейін
отандық патриотизміз осылай мені оянды дейсің бе? Иә, оянды. Осында жұмыс дегеніме қуаныштымын өзім. Не айтайын тағы да? Бүгінгі мерекелік көңіл күйіңіз өте керемет. Алматыны араладыңыз ба? Араладық Алматыны. Біз кеше келдік, әдейлеп ертерек келдік Алматыны көрейік деп. Алматы енді гүлді әдемі қала. Осын бәрін енді біз үйге жеткізетіндей болдық. Сүгіретке де түсірдік, видеоға да. Енді не айтам, екіншіден енді міне бізде топ лидеріміз бар. Кезінде біз топ лидеріміз кішкене топ лидерсіз болғаннан кейін кішкене жұмыс тоқтағандай болған. Қазір апрель айынан Гүлнар Ганиевна деген топ лидеріміз бар. Сол арқылы все-таки руководство большое значение имеет. Сразу бір ай болмай 800 мың алдым. Я міне енді бір айдан кейін қайтадан 3 миллионға келіп тұрмын алуға. Баршалық қазақстандықтарды осы компанияға шақырам. Бұрынғы мамандығыңыз не сіздің? Медик. Дәрігер болдым. Одан кейін сатушы болдым. Одан кейін мереке деген компанияда жұмыс істедім. Шаршағаннан кейін, что мерекеде постоянно ақша салу керек, одан кейін продукциясын сату керек. Осы компанияға келген себебім, мында бір несі бар, причинасы бар. Потому что бір-ақ рет біз өмірімізде бірақ рет ақша салып, ары қарай жұмыс деп, халықпен дұрыс информация берсек, енді команда деп айтамыз ғой, команда создавать, ол команда бір семьядай болып кеттік қазір біз, үлкен семьядай. Сол осына жетіске жетіп жатырмыз. Мен командамның бүгінде мені поддержка ретінде менің партнерларым келіп жатыр. Тоже жақсы жетістікте, бәрі жетістіктер енді алда деп ойлаймын, бәрімізде. Жақсы, рахмет. Енді бұл кісі мұрғы бана бүйтіп анада қарап тұрған сөйлеп. Ал кім келсін? Екеуіңіз екеуіңіз қатар сөйлемейсіз ғой, бір-бірден сөйлеп сөйлейсіз. Көрермендер деді ғой. Ал енді біздің көрермендер сізді жақсы біледі. Содан бері 6 айдай уақыт өтті, біраз уақыт. Қандай жетістікке жеттіңіз? Жалпы осы Алтын уақыт корпорациясының халыққа берері бар ма? Енді қазіргі кезде жаңадан жас түлектермен дейміз ғой, жаңа командалармен жұмыс жасап жатырмыз. Біздің компанияның өзінің алдыға қойған мақсаты мен айтамыз ғой, бізде бүркіттің бизнесі. Балапандарыңды ұшырып жібердің, балапандарың өздері жұмыс істейді да, сен қайтадан басқа балапандарды өсіруің керек. Сол үшін енді жұмыс жасап жатырмыз. Көптеген кісілеріміз, көптеген біздің қазақстандықтар болсын, шетелдіктер болсын, біздің компанияның бүге-шүгесін біліп, заңды түрде екенін, керемет компания екенін біліп қазір өте көп келіп жатыр. Сол кісілерді тәрбиелеп, біз өзіміздің бизнесімізді үйретіп, жаңадан түлектерді шығаруға белсене қатысып жатырмыз. Қазір біздің компаниямыз бұны бір жыл болды зауытымыздың ашылғанына, отандық өнімімізді шығарып, шетелге 77 мемлекетке паш етіп жатырмыз. Барлығы де тек қана біздің отандық өніміміздің керемет екенін айтады, шипа дәрімен екенін айтады. Енді гүлденіп жатырмыз. Келсін бізге, бәріңіз де келіңіздер, көріңіздер. Жай ғана сырттан ғана естіп жатқанша, өз көздеріңізбен көргендеріңіз ол мың рет жақсы. Сол үшін өзіміздің отандастарымызды, жұмыс жүрген отандастарымызды, напақасы аз отандастарымызды, пенсиядағы зейнеткерлер, мен мысалы 50-демін, әлі жаспын мен. Мен үйде отырғым келмейді, мен әлі жұмыс істегім келеді, мен немере шөбелеріме жұмыс істегім келеді, соларға өзімнің бала шағама көмектескім келеді. Сол сияқты өзіміздің қатарлы құрбыларымды шақырамын бұл жұмысқа, үйде отырмаңыздар. Біздің әлі өзіміздің халқымызға беретін, әлі өзіміздің сыйымыз көп. Жұмыс істесек, пайда келтірсек, өзімізбен бірге талай-талай өзіміздің отандастарымызды напақа табуға, бизнесті үйрететін болсақ, бұл керемет дүние деп ойлаймын. Сол бәріңізді шақырамын. Болды.
Здравствуйте, уважаемые. Представьтесь, пожалуйста. Когда вы приедете? Здравствуйте, уважаемые гости, друзья нам, жителями. Мы это из Монголии приехали. Жителям корпорации очень это нравится, очень надеемся. Мы с местом, жителям корпорации 8 месяцев с местом работала. Мы очень рады. Мы очень благодарю жителям корпорации, президент Жанат Жамагулова Марсен Туна. Мы очень рады так. Здравствуйте, у него имя Уранчемек, она работала 8 месяцев уже в этом корпорации. Она получила 3 миллиона один раз получила. Она очень 4 года на праздникам, 8, она очень довольна. Все дальше, все это в этом корпорации, все это удачи и счастливого. Удачи вам. Вам понравилось Алматы? Да, Алматы нравится. Я второй раз Алматы приехала. Я жителям корпорации работала, 2 миллиона два раза получила. Сейчас автомобиль я получу. Да. Сейчас первый раз путешествие, путевка там в Дубай был. Там один месяц, один неделя там отдыхала. Сейчас мы пять людей, сейчас в Турцию отдыхаем. Мы очень рады, мы очень довольны, мы очень рады, очень поздравляем. Это же там классик там. Машина получила я. 2 раза 3 миллиона получила, 800 тысяч 2 раза получила. Она тоже первый раз 3 миллиона получила, 800 тысяч получила так. Да, имя, отчество. Это мое имя Айнчимик, мой Логин Шумахер. Айончимек. Это Уранчимек. Да. Чимек это фамилия, имя Уран, да? Имя Уранчимек, Айончимек. Фамилия Иртинцовсон. Это фамилия другой. Уранчимек. Имя Айончимек. У него имя Уранчимек. Уранчимек. Все, уважаемые наши казахстанцы, сегодня наша компания Golden Time Corporation отмечает свое 4-летие. На сегодняшний день у нас сегодня получили 200 машин, 200 автомобилей. Как вы знаете, у нас работает 77 стран мира. Как вы знаете, сегодня к нам приехала Монголия, Россия, Украина, Татарстан. Многие страны к нам приехали. Присоединяйтесь к нам, компания наша шикарная. Если вы хотите быть счастливыми, богатыми, приходите в компанию Golden Time Corporation. Вы же с кандажей стержетесь, с ханча машина? Вы же уже яка машина алдам, очень машина журда ламан, куда какой рахмет, основная компания кип, где мы снимать нам. Джасын с ханча да? Джасын алпыс бирде. Уже ты джасын ханча да, ең карсын ханча, ең джасын ханча да?
Айта дагор стар, люби се возрасте покорнуде. Бездете де, он си ездите да бар, дед спесите да кслед стеватер. Кем ге ахша керек, слот кеп джум стеватер. Жана бизнесінің жемісін көріп жатқан ханымдар мен мырзалар. Бүгін сіздермен конференцияға қош келдіңіздер.
мерекелеріңіз құтты. Грандиозного праздника! Это очередное мега-событие нашей замечательной казахстанской компании, которая подарила готовый бизнес под ключ и огромное количество людей по всему миру Почему? Минимум Тайм Корпорейшн компаниясы заңдастырылған. Теңдесі жоқ маркетинг жоқ. Бүгінде 77 мемлекеттің нарығына өзінің отанды өнімдерін. Здравствуйте, ты абсолютно прав. За 4 года 77 стран мира. Очень обширно, безгранично. И это только начало. Потому что мы... Денсаулық пен әдемілікке кәсіби түрде жол тапқан Golden Time Corporation компаниясының президенті, білікті басшы, іскер кәсіпкер, аяулы ана, ардақты жар, бәрімізге қадірлі Жұмағолова Жанар Мәулісейітқызы. Олай болса, қадірлі қонақтар, ханымдар мен мырзалар, компанияның президентін үлкен қошеметпен, зор ілтипатпен төрімізге шақырайық. Итак, встречаем основателя, создателя, учредителя и президента компании Golden Time Corporation Жұмағолову Жанар Мәулісейітқызы. Аплодисменты, господа! Қошеметтеріңіз! Я очень рада видеть вас в таком зале. Спасибо за ваш приезд. Я всех поздравляю с четырехлетием нашей компании. Ну, так как здесь в основном собрались наши партнеры, про историю нашей компании знаете все. Компании 4 года. Это еще ребенок, да? В школу еще нам 3 года, чтобы собраться. Поэтому, ну, несмотря на эти года, интернет нам помог, поэтому мы покорили уже 77 стран мира. Спасибо нашим топ-лидерам, автолидерам, VIP-лидерам компании, которые делают 24 часа в сутки невозможное. Спасибо команде Кыргызстан, Монголии, России, Украины, которые здесь с нами в данный момент. Что я еще? Ну, знаете, что у нас есть сейчас собственное производство, и мы выдаем свою продукцию, казахстанскую, да? Цель вы нашу знаете. Мы хотим чисто экологическую казахстанскую продукцию, чтобы весь мир признал брендом. И работая этой продукцией, наши люди, вообще люди всей планеты, улучшили свое материальное положение, приобрели независимость, да, финансовую. Ну что мы говорим? Мы не обещаем, мы делаем. За 4 года очень много нами сделано. Не говоря о налогах, которые мы уже вложили в государственную казну, у нас точно 200 человек получили за 2 года автомобили. Потому что, дорогие партнеры, вы знаете, да, с 2014 года, с 25 марта мы начали эту автопрограмму. Поэтому ни в кредит, ни в лизинг, как многие другие компании. Просто пришел человек, поработал, и как бонус, подарок, правильно? Вот эти автомобили сейчас, уже наши автомобили со знаком GTIM KZ в России бегают, в Башкирии бегают, в Белоруссии бегают, и Монголии побегут, потому что они, монголы, за короткое время сделали уже автомобиль. И поздравляю всех своих топ-лидеров,
которые организовали это событие. Ну как, это было организовано нашими топ-лидерами, сказали, будем обучаться. Поэтому выбрали школу киевскую. Вот эти дни вы будете заниматься. Я думаю, обучение никому не повредит, потому что в дальнейшем те, которые люди здесь сидят, конечно, лидеры зажали рамки, сказали, больше 300 не будем собирать. Поэтому можно было и залы собирать большие, знаете, да, по 2000, по 3000, потому что у нас сила сейчас хватит. Ну вот, особенность вот этого четырехлетия именно события сделать обучением. Вот это замысел топ-лидеров наших, которые ведут наш корабль. В конце чего я хочу сказать. Тот человек, который хочет добиться, здесь добьется всего. Человек становится, он не рождается успешным, не рождается счастливым, становится. Поэтому вам всем желаю быть успешным, счастливым в нашем Китае Корпорации. Огромное спасибо, Жанат Маусидовна. Давайте проводим бурными аплодисментами нашего президента. Бурл Божилик Термес. Компания президента. Айсулу, жалпы денсаулығыңыздың кепілі. Осы алтыннан да бағалар болуы еліміздің ертеңгі гүлденуіне үлкен септігіңіз. Еще внимательно послушаем и узнаем много нового, но нас сейчас ожидает... Кейін барша топ-лидерлерге арнап, арнайы керемет. Қазақ бейін қарсы алыңыздар! Көшеметтеріңіз! Thank you.
процветания, вам счастья и успеха, друзья. Поздравляю вас! То, что касается Шунгита, наши очаровательные ведущие уже немножко рассказали, вроде менее вам понятно, но я остановлюсь подробно. Вообще, это минерал давно известен, еще со времен Петра I. Шунгит – это так называемое тривиальное название определенной формы углерода. Углерод – это чрезвычайно активен, сам по себе чрезвычайно активен. Примером того может служить вообще, когда бабка лечила маленького Петра, сильно больного, именно водой и на месторождении шунгита. Это в России, Петрозаводск, Карелия. Более того, первый курорт, официальный России курорт, он был построен именно на месторождении шунгита, так называемые марциальные воды. Очень много людей как раз таки лечилось на этом курорте. Что хочется сказать, месторождение вот единственное нигде больше в мире. Но наши геологи в конце 70-х восьмерки золотой руды. Это в восточном Казахстане, есть такой поселок Ауэз. Вот этот минерал попал к нам в лабораторию. Я еще молодым тогда ученым, еще студентом даже университета. То есть крема для лица, маски, также крема для рук, для ног. Вот поэтому мы не останавливаемся постоянно.
депутаттарыңызбен елеулі еңбегінің арқасында жетістікке жеткен жеңімпаз. Партнер из Монголии, Оюн Чимек Эрденетсов. Қошеметтеріңіз, Монгол елінен келген серіктесіміз. Қошеметтер толастамасын. 199-го автомобиля VIP-партнер Хадиева Мухабад, город Туркестан. И с сегодняшнего, на сегодняшний день, 200-го автомобиля VIP-партнер Байбулатов Левшан, город Алматы. Вот они, наши счастливые обладатели новеньких автомобилей. Ваши бурные аплодисменты, господа. Есть ли сурет? Көлік егерлері алдарыңызда. Қошеметтер толастамасын, ағайын. Вот он волнительный момент, когда новые ключи от новенького автомобиля оказываются в руках счастливого обладателя, наши VIP-партнеры. И специально для вас уйгурский танец чина-тавак, то есть танец с чашами. Көріп, біздің алтын уақыт компаниямыз шын мәнінде алтын ұямыздай болсын, жылы болсын, ыстық болсын бәрімізге деп, сондай тілекпен орындағым келіп тұр. Және қадірменді Жанат Маузейқызы, және әріптестер бүгін үлкен мереке құтты болсын,
жылдан жылға белестерден асып, жетістіктерге жете берейік. Рахмет. Білім саласы болсын өзінің қастырлары болады. Ал біздің ол компаниямызды шегеледім. Қосауызбен атады анадайда қарсы кетсе шайқас билер едім. Біз қасқырмыз. Біз қасқырмыз. Санымыз санаулы қой. Өлген кезде біздің білетін қасқалағын аяздарда кездессе оңашада бір топ етті бытшық тастар едім. Жылы жерге біздерді жібер қасқыр болып аттарыңды жалпы өзгерттіңдер. Біздер менен кезде туысқан боп, туысқандарда жатсыңдар. Оңашада сендерді таба алмаймыз. Бәріне де кешірім жасаған мен бұл неде иттерді көре алмаймыз. Жандап жүрмесе иелері біз сендерді бытшық бастайды. Қасқырлар көбейе берейік, көбейе берейік. Барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Бүгінгі мерекеміздің қарсаңында қажырлы еңбектерінің жемісін көріп, жеңістермен бөлісуге келген көшбасшыларын сахна төріне шақырайық. Әр қайсының өз еңбегінің тарихы бар. Кәне... Мой успех в компании Golden Time Corporation – это обладатели 3 800 000 тенге. Давайте огласим список этих. Анықбаева Нұржамал. Канатова Татьяна. Галиахметова Азалия. Ойымчимек Эдетек Сок. Дава Джарган. Нұзет Хишке. Сонам Муранчимек. 3 000 000 және 800 000 теңге сертификаттарын иегерлері. Алдыларыңызда тұр. Енді сертификатты табыстау рәсімін бастасақ.
выполненных 3 миллиона, побил все рекорды. И давайте попробуем. Маленькая страна, в эту поездку 5 человек из Монголии едут с нами в Турцию, но они говорят, это только начало. Держитесь, Казахстан и все остальные. Имейте в виду. Ну, давайте отсюда начнем. Сулмон Алтан Педже. Уран Чимек Соно. Нурзе Хичке. Джаргал Дава. И Шумахер. Орен Чимек Эдене. Thank you.
кезде осыншама алпауыт компанияны қалыптастырып, мындаған жандарды игі мақсатқа жұмылдыра білген, баршамызға қадірлі де құрметті президентімізді қарсы алайық. Давайте все вместе поприветствуем президента компании, уважаемую Жумагулову Жанат Маузитовну. Қошеметтеріңіз! Дорогие дамы и господа, дорогие партнеры, гости и наши партнеры из других стран. Сегодня мы на прекрасном, замечательном нашем мегасобытии, на событии, которое всколыхнет ваш товарооборот, и это благодарность наша Жанат Маусейдовне, да, за такой бизнес. Вы только что были свидетелями тех наших партнеров, которые в последние моменты, в последние часы перед нашим мегасобытием закрыли результат по основной и VIP-программам и только что стояли на сцене. Но у нас есть партнеры, которые выполнили очень большой объем. На сцену приглашается автолидер компании, член лидерского совета Айнур Насипаева для получения из рук президента очередного звания топ-лидер. Наша копилка топ-лидеров пополняется. Давайте поддержим. Вот так зажглась новая звезда, новый топ-лидер. Аплодисменты. Осы бір жылдың ішінде Айнур бармаған жері қалған жоқ. Ол Монголияда да болды, ол Қырғызстанда да болды, ол Россияда да болды, ол Қазақстанның бар қаласында болды. Айнура тек қана біліктілігімен, өте бір мәдениеттілігімен біздің компанияның партнерларға таныстырып, өзінің результатын көрсетіп, қандай автолидер білесіздер, я бұқсы, қандай дәрежеде жұмыс істеуге болатын көздерін жеткізіп, қалай айтуға болады, қанша халықпен жұмыс істеп осы биыл топ лидерлерінің қатарына қосылуға толық құқы бар деп ойлап, Айнурды топ лидерлерінің қатарынан кіргізіп тек қана құттықтаймыз. Енді Айнурға жеміс тілейміз. Успехов! Быть топ-лидером нелегко. И вообще, ребята, лидером быть нелегко. Лидер достается тому, кто не умеет спать, не умеет кушать, а хочет только вести за собой команды. На сцену вызывается семейная чета, город Алматы, новый 200-й автолидер нашей компании Тлеужан Байбалатов и Гульнар Талибиева. Семейная чета Байбулатовых также за большой товарооборот, за внесение вклада в развитие компании, еще одна семейная чета здесь перед вами. Тлеужан мен весь мир их знает по ютубу, Казахстан знает их в лицо. Тлеужан и Гульнара, они и зимой, и весной, и летом объездили весь Казахстан на своем Ford Focus'е. Везде поработали с людьми, бәріне түсіндірді. Алтын уақыт деген, қандай компания екен,
уақыттарын қазақстандықтар теке кетіріп жүрген бәрін көзін жеткізіп, жұмыс істей алмай жатқан адамдарды жұмыс істетіп, түсіндіріп, білікті маман ретінде табылып, өте үлкен компанияға товар өнімдерін, товар оборотын әкелген өте үлкен білікті мамандар. Жолдарыңыз ашық болсын, еңбектеріңіз жемісті болсын. Енді сіздер топ лидерлер деп жаңа айтып жатыр, қасқырлар деп. Бұлар десетіне осы кеменің бағытын ұстағандар. Осы адамдар мен кемеге отырсаңыз, сіздер суға батпайсыз, суға тоңбайсыз. Тек қана үйлеріңізге қуаныш әкеледі. Қуаныш әкелдігі болса да, үйретеді. Білгендерін ешбір адамнан аямай, еңбектерін сіңіріп жүрген осы бір жандар. Сіздерге көп рахмет айтам. Hey!